Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз Қазақтың рухани ұстазы Әлиханның тілімен айтқанда тағдыр тудырған сом алтын Қазақтың Абайдың биылғы 175 жылдығына байланысты Хакімнің 45 қара сөзін талдауды негізгі мақсат міндет қып мойнымызға алған болатынбыз. Күн батпайым десе де кеш қоймайды деген секілді. Енді біз жылыстай келіп бүгін міне 12-ші қара сөзге де келіп жеткен жайымыз бар. Әдетте біз қара сөзді бүгін жеке талқылайтын болсақ, бүгін екі ара болып, екі бұл ешқандай сұхбаттасу емес, екі адам болып сараптама береміз. Білгенімізше әрине. Білгенімізше талдаймыз. Сондықтан бүгінгі мен қапталдас қамшының өрімдей болып жұптасып сөз өрбітетін әріптесім белгілі этнограф ғалым, қаламгер, әдебиет порталының қызметкері Асылбек Байтат ағамыз. Енді дәстүр бойынша 12-ші қара сөзі бір кішкентай Абайдың қара сөзі. Мен дәстүр бойынша оқимын текст содан кейін ары қарай талдауымызды жасаймыз. Кімдегім жақсы жаман ғибадат қылып жүрсе, оны ол ғибадаттан тыюға аузымыз бармайды. Әйтеуір жақсылыққа қылған ниеттің жамандығы жоқ қой дейміз. Ләкин сондай адамдар толымды ғибадатқа қылымы жетпесе де қылса екен. Бірақ оның екі шарты бар, соны білсе екен. Әуелі иманның иқтиқатын керек. Екінші араб сөздері ғой енді. Екінші үйреніп жеткенше осы да болады ғой демей үйрене берсе керек. Кімдегі үйреніп жетпей жатып үйренгенін қойса, оны құдай ұрды. Ғибадаты ғибадат болмайды. Уа ләкин кімде кім иманның неше нәрсе бірлен кәмілат табатығын білмей, қанша жерден бұзылатындығын білмей, басына шалым орап, пірәдар ғой енді атын көтеріп, оразашыл, намазшыл болып жүрген көңілге қылаң бермей тұрып, жыртысын салған құсайды. Күзетшісіз, ескерусіз иман тұрмайды. Ықыласымен өзін өзі аңдып, шын діни шыншылдап жанашып тұрмаса, салғырттың иманы бар деп болмайды дейді. Бұл жерде таза ғибадат мәселесі жалпы сарапқа салынып отыр екен. Осының белгілі бір критерийлері адамның осы бізде осы оразашыл, намазшыл деген дүниелер, күзетшісіз, ескерусіз тұрмайды деген дүниелер өте бір талдануға тиісті дүниелер. Жалпы мына естеріңізде болса, құрметті көрермен қауым, біз Абай қара сөзді жазғанда бір бөлек адам, өлең жазғанда бір бөлек адам емес, ол бір тұтас адам. Сондықтан мына Абайдың кейбір көбінде мына қара сөзі Абайдың өлеңіне жасалған тәпсір екендігін айтқан болатынбыз. Иә. Осы бір өлеңінің қайтадан қара сөз формасында жазылған тәпсірі. Сондықтан мен осы тура осы 12-ші қара сөзді мынау махаббатпен жаратқан адамзатты деген өлең бар ғой, тура соның осы ұғым ішіндегі тұрған бейне бір соның өлең формасы. Мынау енді соның ғақлиялық формасы. Біз сол өлеңді екеуін қоса осы ұғымды талдап өткеніміз дұрыс қой деп есептеймін. Енді мына кімдегім жаман ғибадат қылып жүрсе де оны ол ғибадатты енді тоқтат деу аузымыз бармайды дейді. Жақсылы жаманды болсын ғибадатты жасай бергені дұрыс дейді, бірақ Абайдың талап отқаны тек енді соған шүкір етіп, соған тәуіп етіп қалмай, жаңағы сол ғылымның деңгейіне жеткізетіндей дүниені айтып отыр. Осы жерде мына қалай болғанда мына жалпы біз бір ұғымды айтқым келіп отыр. Мына ғибадат мәселесіне байланысты асеке. Енді ел бар, жер бар, бір әлемдік тәжірибе деген дүние бар. Сонда мына ақыштың белгілі бір ішкі істер полиция қызметкері дейікші енді. Солардың мына күнделікті енді бір шаһардың ішінде мысалы күнде қаншама қылмыс жасалады. Ол енді айдан анық, телмен тентек болғандықтан. Сонда мысалы жексенбі енді көбінде батыстық шіркеу ұғынбайды, протестант немесе католиктік болғандықтан көбінде олар жексенбі күні шоқынуға барады деген секілді. Сонда мына ұрлық болсын, кісі өлімі болсын, әйтеуір осы секілді бір көлеңкел дүниелердің коэффициенті сол күні сәл төмендейді деген. Сонда мына социологтар болсын,
барлыгы бунун, ягъни сол кылмыштын бир күндө болсун, кичкентай болсун, кафесин төмөтөт турган, саны сал басын кагып турган дүйнө мына адамдын чиркөөгө баруу дейт. Ягъни кичкеде болсун, куда. Сонда калай болгондо болсун, эмне десек те биздин болсун мешит болсун, жаңы чиркөө болсун, белгилүү бир ол әлемнің қалай болғанда бір тепе-теңдігіндегі тыныштығындағы бір айту бір дүниелер ұстап тұрған айдан анық қой. Сондықтан біз жаңа мешіт керек емес, шіркеу керек емес деп айта алмаймыз. Қалай болғанда бір адамдар бар, е, сол айту бір әлемнің гармониясы, тыныштығындағы гармониясына бір септігі тиіп тұрған дүние қалай болғанда да. Сондықтан енді ғибадаттың адам бар болған соң ғибадаттың пайымы бар, түсінуі бар. Кабылдауы бар енді әркімдікі әртүрлі ғой. Біреудің формалды құдайдан қорқады, біреу рухани құдайдан қорқады, енді әртүрлі енді ол адам болған соң адам бойы жеткен жерге дейін адамның жаңағы санасы терезе дейтін болсақ, сол ақылының ауқымына қарай жарық түсетін секілді енді сондай дүние ғой. Сондықтан осы жердегі талданатын нәрсе енді осы ғибадат мәселесі. Осыға өзіңіздің алып қосарыңыз болса, айтып отырсаңыз. Жалпы ғибадат, ғибадат құлшылық дейміз ғой. Иә. Енді бір жаратқанның бар рас. Оны мынау діннің қашан пайда болғанын енді әртүрлі цифр айтады ғой. Мына табиғаттың оның өзі қазіргі мынау классикалық әлемдік діндерге жеткенге дейінгі жаңағы адамдардың әгі анимизм, фетишизм, тағана мынау дейтін тотемизм деген сияқты дамып келіп бүгінгі күнге жетті де үлкен-үлкен діндер бар ғой. Соны ғибадат дегені біз енді ислам мүритіміз, ислам дінінің ауқымындамыз дейміз, дегенмен де біз ғибадат құлшылығымыз тұрғысында таза енді ислами канондар таза ұстап жүрген халықпыз деп және де айта алмаймыз ғой біздің қазақтар. Ғибадат құлшылығым енді Абайда да айтады, жаңа құлшылығым сай болсын деп діни ғұламалар да айтады. Бірақ та енді мына Абайдың ислам тұрғысында өзі былай деген оқып өтейін. Абай ислам дінінің үлгі өсиетін өте шартты түрде ғана шамалы нақты жерлерінде ғана керекке жаратты дейді. Ал өзінің шынайы үлкен мүддесі ислам дінінің шеңберінен әлдеқайда асып түсіп кең жатады дейді. Әуезовтің осында үлкен мағына бар. Жаңа ғибадаттан тиюға аузым бармайды деп еді ғой ғибадат. Ғибадат мәселесінде өзі мына қазіргі 21-ші ғасырдың техника, технологияның дамуына байланысты ғибадат құлшылық мәселесінде де адамдардың ойлау санасында да өзгеріс туындап отыр. Мысалы, Абайдың да айтатын осы, бұл жүрекпенен жаңағы Абайдың өзінде бар ғой, якини тахлиди деп жаңағы өзінің сенімменен барып жатсың ба ғибадатқа, жоқ әлде тахлиди жаңағы біреудің азғыру, ұйғаруы үгіттеу арқылы бар болсын ба дегенде осы жерге келген үлкен сұрақ та туып қалады. Жаңағы біз адамзат баласы жаңағы құдайдың көзсіз құлымыз ба, жоқ әлде құдайдың біз досы болуымыз керек пе деген мәселеде сол ғибадат. Ғибадат енді құлы десеңіз онда біз ешқандай басқа нәрсе ойламайсыз, жаңағы тек қана айтылған осы діни шеңберде ғибадатта жүру керек екенбіз. Жаңағы Абай айтып отырған жерде мынандай деп, мына текст оқи кетейік. Уәлакин кімде кім иманның неше нәрсе бірлен кәмәләт табатуын білмей, қанша жерден бұзылатуын білмей, басына шалма орап, бірадар атын көтеріп, оразашыл, намазшыл болып жүрген көңілге қалың бермей тұрып, жыртысын салған құсайды дейді. Осы жерде қазақи бір ұғым тұр, қалың және жыртыс, осы ғибадатқа байланысты. Қалың деген не жаңағы? Қыздың қалыңы 47 мал. Ал жыртыс деген бір көңіл жетерлік біреуге үлестіретін жаңағы нәрсе. Сонда біз ана үлкен нәрсені бекітпей тұрып жаңағы жыртыс сияқты бір тулақ шашу нәрсеге жаңағы осыған артынан жүгіретініміз не, оны өзімізге жаңағы біреуге тықпалайтынымыз неге дейді деді. Ғибадат дегеніміз сонда сіздің жаңағы якини, яғни өзінің жүрегіменен бір нәрсеге сеніп барып соған ғибадат құлшылық жасау керек деп дегендігін Абай айтып отыр деп өз басым ойлаймын. Жаңағы енді Мұхтар Әуезовтің жаңа атындағы сөзіне тағы да келетін болсақ, исламдық шеңберден әлдеқайда жаңағы артық
түсіп отырады деп отыр ғой. Сонда Абайдың мүмкін бұл жерде ойлап қалмау керек шығар енді. Абай исламнан да ары кетіп қалды. Исламдық канондардан ары кетіп қалды деп. Мүмкін өйтіп айтуға да болады шығар. Өйткені мына философия дегеніміздің өз дінмен айырмашылығы философия кең ойлау ғой, еркін ойлау. Мынаның ар жағында шексіздіктің ар жағында қандай шексіздік бар? Ол оның ар жағында не бар деген сияқты. Ойлау ешқандай тежеу жоқ. Сондықтан Әуезовтің бұл айтып отырғаны қабілет тұрғысында осы ал дін жағы мынаны істеуге болмайды, мынаған тыйым, мынаған тыйым болды. Осы деңгейде сіз қалуыңыз керек. Қай дін қалай айтады, сол дінменен соған келеді. Жаңағы мынау Гетенің бір айтатын сөзі бар ғой. Әрбір үтір нүктесіне дейін, сызықшасына дейін жаңағы шынайылықпенен жазылмаса ол санаға жетпейді деген сияқты. Сондықтан Абайдың ғибадат туралы айтуының әрбір жаңағы сөзінде жаңағы біздің қазақ баласының ол ғибадат құлшылығы қалай болады, қандай деңгейде болу керек, қалай шынайы болады деп сөйтіп отыр жаңағы жыртыс сияқты, жыртыс салғанға, жыртыс салған сияқты оразасыл намаз, ораза намаз тоқтықта, сәлделғалар боқтықта деп бұны анау социалистік дәуірде бұны атеистік тұрғыда көп талдады ғой жаңағы. Бұны енді былай қарасаңыз атеизм, агностикалық жаңағы ұғымдарда бұл өмірде болу керек енді. Оның адамдардың бәрі жаңағы ғибадат құлшылықтың бәрін әркім өзінің пайымына қарай атқарады, бәрі бірдей бір деңгейді ұстау мүмкін емес. Адамның бәрі жаңағы 100% намаз оқып немесе құлшылық қылып кетеді, 100% атеизм жоғалады немесе агностикалық көзқарастар жойылады деуге тағы да болмайды ғой. Сондықтан да жаңағы мынау менің ұғымымда ғибадат, ғибадатқа ғылымы жетпесе, ғылымы жетсе дейді. Яғни ғибадат дегенді жаңағы шәкәрімде де айтылатын жаңағы құр тоңқалақтап ешқандай жаңағы мазмұн мен форма деген ұғым бар ғой мысалы. Мазмұн игермей жатып құр формаменен жаңағы дәрет алып ғибадат қылып құлшылық қылып жай ғана қараңғы жүре беруге тағы да болмайтын шығар деп ойлаймын. Мұны енді ары қарай тағы да жалғастырамыз ғой. Осы жерде жаңағы сіздің Әуезовтің сөзін көлденең салып айтып отырғаныңыздан шығады. Яғни оның енді амплуасының Абайдың ауқымысының үлкен екендігін айтып отыр ғой. Сіз енді оны қана философиялық ойлауды қосып жатырсыз. Бізде бір мынандай бір жаман, өте бір жабағы жөнді жетілмеген бір жаман түсінік бар. Біз кез келген нәрсені зерттеместен бұрын әуелі мысалы белгілі бір объекті ме мысалы айтайық иә, соған әуелі ынтық болып ғашық болып аламыз әуелі. Мынау кемеңгер адам деп бірінші соның кемеңгері екендігін қайтадан үстейміз. Мынау данышпан адам, данышпан деп үстейміз. Міне біздің көбінде қарайтынымыз сол болады да, сонда нақты яғни соның айналасында қалады да жаңағы данышпан адам данышпанын қайтадан насихаттау, яғни пиаршысы болумен қалады да игерілуге тиісті тақырып игерілмей қалады. Иә. Ал енді біз содан кейін ол енді түсінікті ғой, жұрт үшін түсінікті болып тұрған. Сол түсінікті қайтадан түсінікті қылудан онша мағына жоқ қой енді. Әрине. Ал енді зерттеу дегеніңіз белгілі бір іске қосылмаған, сіз ойланбаған белгілі бір нәрсені айналымға түсіп опыр ай мынау мынандай екен ғой, мына текстегі дүние мынау екен ғой деп. Өкінішке қарай біз әлі күнге дейін мына жаңағы сіздің Абай Мұхтар Әуезовтен шығып отыр ғой. Мына біз Абайды көбінде екі нәрсенің көзі ретінде пайдаланатын секілдіміз. Біріншіден мына Абайдың ғой шариғаттың айналасында ұстап, мына Абай дейміз шариғатты соған буып байлап соған қосарлап сөйлеп отыратын бір объект ретінде қараймыз. Екіншісі жұртқа балпылдап ақыл айтуды, халық қазақты сол бір ұрып бір жекіртіп бір жаңағы ұрып соғудың бір жасқап отыратын бір құралы қылып, сондықтан мораль соғамыз Абайды пайдалану арқылы. Солай ғой енді. Осы екі нәрсе бар секілді бізде. Біріншісі қайыр айтайын, кез келген жерге Абайдың шариғатқа да сол Абайдың аяғын мен барып сол табалдырықта соның аяғымен сүрткізіп барып шығу деген секілді. Абайды шындығына келгенде нақты ғылыми зерттеудің объектісіне айналдыру деген әлі келмеген секілді. Біз бүгінгі дейін Абай бір саясиланып тұрған секілді. Сондықтан жаңа сіздің де осы айтып отқан дүниеңізде Абайды мына философиялық тұрғыда кез келген мәтінді ғылыми нысана ретінде қарау. Мысалы оның қажылықты біреу парыз деп жүр ғой, болмаса да қаж парыз дейді. Қажылықты біреу үшін қазір парыз болып отырса, Абай үшін ол парыз емес деген. Осы ұғым мысалы шариғаттың нормасы емес қой, соны бұзып отыр ма? Абай бұзып отыр мысалы. Анау алдындағы
Bir şumak ölüm dediğinde bizim jengege şariğattın normasında bize ölgünün keyin bir-birimiz çoluk atlımız. Anacaktan jengege ertelik şetinip gitken balamızın bizge şapağatçı boladını degen uğumdarın. Yani əyelimiz min, yer min, əyel, yer zayıpta da mömürde tatıp duradın bu sana ömürde de birge turat degen sekildi belirli bir tüsliktir var. Yeah. Misal sonu abay toluk müncek koşarga misal ölüm var. Biz sonu misal aynalığa kostuk. Şama memen. Yani men oydan çıkarıp tutan dünya emas. Mesela Abay dostunday bir şariğattın paradigmasından tısqarı bir nərsələr var. Arine, onday lazım. Biz alıp alamızda ınqaysız ol jayğa aytıp oturmuz qoy. Bizge osı kereği sol özü süreng attap otqan qazaqtı jelkesine qayta çuqtı burguzu. Sosun jayğa paydalanu degen sekil. Sondan kişkin osta awqının da bar ekendigin eskerip oturğanıñız öte durıs dep eseptep. Endi biz mına o sölöñdi aytqan kезде şındıqında mına Abay осы оғымға өз таратып берген дүниесі бағана айтып отырмыз Алланың өз дұрыс сөз дұрыс деп соны оқуға мәжбүр болып отыр. Сонда бі дейді мына замана шаруа мінез күнде өзгерді, оларға кез-кезімен нәби келді. Қағидат шариғат өзгерсе де тарихи балла, тарих балла еш жерде өзгермеді. Сонда мына жерде бір нәрсені қарсақ, қағида шариғат өзгерсе де тарих балла, яғни Алла ешқа шықты өзгермейді. Бірақ шариғаттың өзгеретіндігін абай айтып отыр. Негі канондардың өзгереді уақытқа сай шариғаттың бейімделуі, синтезделуі керек екендігін абай түсініп отыр. Ал біздің бүгінгі қалып отқан ұғымымызда осы ғой. Бір әбден қабылдап алып, сонда Абайдың тағы бір дүниесі бар. Абай осы жерде екі нәрсені жілік деп айтады. Жақсылық жамандық пен оған бір пәс дінісін Құдайсын айыра алмас дейді. Сонда Абайда Құдай бөлек, дін бөлек. Жақсылық жамандық мен оған бір пәс дінісін Құдайсын айырмас. Сонда дін деген ол нормалар, уставтар, белгілі бір адам. Ал Құдай деген білді, бізде осы шынды айтып келгенде дін танушылар өте көп те, бірақ Құдайдың антологиялық болмысын танитын, аксиологиялық болмысын танитын кәдімгі адам жоқ секілді. Құдайды танитын адам жоқ, дінді танушылар көп. Бізге керек құдайшылдық қой. Мысалы, бізде құдайшылдық жоқ екен деп жатады. Сен өзің құдайшылдық жоқ екен, құдайшылдықтың да ішінде. Иә. Ал діншілдер көп. Ол сізге жаңа намазды айтып оқу керек, пәленше де қалайсың, сол жаңа жарғыларды жаттап алған адамдар жетеді. Бірақ дінді білу деген сөз құдайды білу деген сөз емес қой. Осы жерде осы Абай екі нәрсені ашалап айтып отыр. Осыған байланысты өзіңіздің көзқарасыңыз қалай енді осы мынау жаңа Абайдың дін мен Құдай. Ал біздің түсінігімізде екі бір ұғым деп ойлаймыз ғой. Дін дегеніміз Құдай, Құдай дегеніміз дін деп ойлаймыз ғой. Әрине, енді менің ойымша осы арасында да дін мен Құдай екі бөлек енді. Құдай деген бір жаңа тылсым бір бөлек құдірет бар екендігі рас. Біреулер көкте дейді, біреу жүрегімде дейді. Анда-мында біреу жаңағы атауының өзі біреу Бог дейді, біреу Құдай дейді, біреу Бұрхан дейді. Тағысын тағы енді Алла дейміз. Осы жаңағы бізде арасында жаңағы идол ретінде бір адамды адамды айтып алайықшы алдымен. Абайды болсын, кімді болсын, ешқандай жаңағы ол пенде ғой. Пенденің күнәсі болады. Күнәсі болады. Осыны ешқандай ол адамнан көргіміз келмейді де. Абайды біз бір жаңағы осы күнәсіз пайғамбар ретінде сондай деңгейге көтеріп аламыз да, сосын оның кемшілігі болсын көрмейміз, сосын жаңағы оның жазып кеткен нәрсесінде де біз жаңағы бір канон ретінде қараймыз да, оны бір жақсылықпен немесе бір адамның айтқанымен ғана жаңағы соны түсіну керек сияқты болып сондай бір ұғым қалыптасқанымыз біздің қоғамымыз, басқа қоғамда білмеймін біздің қазақ. Сосын белгілі бір жаңағы үлкен көкелер бар. Солардың айтқаны ғана болу керек, одан басқа шығандап кетуге болмайды деген сияқты. Енді осы Құдай туралы түсінігімізде осы сияқты жаңа Құдай мен дін. Дін дегеніміз енді айттық қой, бір ғасырлар деңгейінде адамның жаңағы тылсым табиғат жаңағы көктегі жаңағы жаратқан туралы ойларының жетіліп келуіне байланысты туындады. Міне бізде міне аврамдық діндер дейміз жаңағы, былайша айтқанда христиан, иудаизм, өзіміздің ислам діні. Осы діндеріміздің де жаңағы біз жергілікті жерге байланысты, жергілікті өлкеге байланысты формацияға ұшырайтынын діннің Құдай ол Құдай, ол жаңағы көкте болсын, біздің жүрегімізде болсын ол бар. Ал діннің өзінің саясат, оның саяси сипаты болатынын, оның климат, керек болса климаттық сипаты болатынын, оның дәстүрлік сипаты болатынын осыны біз айыра білмейтін сияқтымыз. Мысалы жаңағы
Мен енді бәрі жоққа шығарып отыр демейік. Жағы мысалы тәйем соғуды алайықшы мысалы. Топырақпен тәйем соғу дейді. Анау Арабтың шөлінде сусымал топырақпен тәйем алуға болады шығар. Мына Сібірдің жентектелген қара топырақты құмында жағы сіз қалай тәйем аласыз? Осы туралы жағы сіз діни кітаптарда немесе басқа да не айтылады? Немесе басқа көптеген ұғымдар бар осындай. Осылардың бәрін тура әкелемізде мысалы балақтың өзі де жаңағы парыз сүннет дейміз ғой, сонда анау ыстық шөлде сіздің балағыңыздан циркуляция жүріп тұру керек, мына ауа циркуляциясы. Енді сіз анау Чукоткада жүрген жаңағы мұсылманға, Якутияда тұрып жатқан мұсылманға сіз қарды белшесінен тізеден басып балақ салып жүр дейсіз бе? Балағыңызды кесіп жүр дейсіз бе? Сол сияқты жаңағы діннің жаңағы формациялық жаңағы өзгерістерге ұшырайтындығын жаңағы сипаттарын тағы да біз ескермейміз де, сол жаңағы саясатқа араластырып кетеміз. Жаңағы дін патша Құдайдың жердегі көлеңкесі деп жаңағы тәпсірлеп жүрміз. Мұның өзі де жаңағы саясат араласып кеткен деп айтуға болады. Жаңағы осыған байланысты біздің әлемдік ғалымдар Абайды да әл-Фарабиді де біз жаңағы Бируниді де Хорезмиді де біз бір діннің айналасынан алғымыз, соның ішінде алғымыз келеді де. Былай қарасаңыз Ұлықбекте әл-Фараби да жаңағы біздің мынау үлкен ашылымдар жасаған физика, химия, тағы биология, музыка саласында үлкен ашылымдар жасаған ғалымдардың дінге ешқандай байланысы жоқ. Бұлар керісінше дін догмалар бұларға қарсы болған болмаса, Ұлықбектің өмірін білесіздер қалай болғанын, қалай өлгенін, мынау христиандық Коперниктің қалай өлгенін, жаңағы өлердіндегі жаңағы Галилейдің қандай не болғанын, былай қарасаңыз діндердің бәрі де гуманизмге негізделеді. Бірақ діндердің ішінде діни догмаға, жаңағы схоластикаға кеткен кезде бұл дін қоғамның дамуына жаңағы бір рычаг емес, бұл керісінше тормоз, тежеуіш болады. Сондықтан да мынау дінменен жаңағы Құдайдың екеуі екі түрлі нәрсе екендігін мен осы жағынан түсінемін. Мысалы діннің әр халықтың өзінің әр халыққа жаңағы синтездеп отырып ұсыну керек. Бұл жерде мен Қожа Ахмет Яссауидің мен толық сопылықты жақтап отырған жоқпын, бірақ та біздің тәңірлік бұрынғы дәстүрлі көзқараспенен исламдық канондардың екеуін жаңағы бір май бір ет деген сияқты араластыра отырып біздің жаңағы көшпелі түркі дәуіріне, түркі қоғамына жаңағы етене етіп берген Қожа Ахмет Яссауидің ілімдерін біз неге көбірек зерттемеске? Кезінде Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевты осыны айтып еді ғой. Жаңағы енді осындай деңгейден болып бізде мысалы қазір исламдық кейбір канондардан да кейбір айтылымдардан молдалардың мынау біздің діни уағызшылардың айтуларынан құлағы сарсып кеткен жағдай бар, халықтың безініп кеткен жағдай бар. Шын айтқанда жаңағы шала мола дін бұзар деген сияқты бұл уағыз айтудың жаңағы бір механизмдердің өзі біздің осы бірден айтып бірге кеткен болмайық. Жаңағы ғибадат жасаудың да өзінің осы заманға сай әр деңгейге, әр халыққа бейімделу керек сияқты. Құдай бір, Алла бір, бірақ та жаңағы климаттық шариғат қағидаты өзгерді. Шариғат қағидаты соны өзі солай керек сияқты. Мына жаңа сөзіңізден шығады, жалпы мына адамға тұлға бәрібір керек қой. Тұлға, тұлғасыз адамзаттың тарихы дегеніңіз керек болса тұлғаның тарихы ғой. Тұлғаның тарихы деген сол адамзаттың тарихы. Тұлғаның мәні арқылы адамзаттың мәні шығады. Енді қалай болғанда да мына біз Абайға, жаңа өзіңіз айтып отқан әл-Фараби болсын, не болмаса Яссауи болсын, осы кісілер не үшін керек десеңіздер, біздің белгілі бір діни моделімізді индикатор ғой. Біз сол өлшемге салып алуымыз керек. Өйткені олар түркілік нұсқадағы адамдар ғой. Географиялық ауқымын білетін халықтың, соның болмысын білетін, өйткені арабтың белгілі формасы мен оның географиялық
жағдайаты мен қазақтың жағдайы деген мүлде бөлек нәрсе ғой. Мысалы, бізде бір күн адамды ерулету мәселесінің өзі ойдан жасап отқан дүние емес. Ыстыққа байланысты ғой. Е, оның барлығы шында келетін болса, бір ағайын туыстың жиналуы бар. Сұрай ғой енді. Қыр жерлерде, әрбір жерде шашылып, малға қатысты отырған адамдар жаңағы қаралы хабар жеткізу бар, ағайыныңыздан келу бар деген сияқты осы секілді нәрселерден шыққан дүние ғой енді. Осындай міне бізде кез келген нәрсенің модель тек арабизация, арабтық яғни болу керек деген секілді көп шиеленістер шықты ғой қазір. Мысалы, тіпті басқасын айтпағанда мисвак деген ағашпен қазір біз тазаланады көп жігіттер. Сол қақырдып түкірініп отқан жігітті біраз көрдік. Ал сол дегеніңіз бүгінгі зубный пастаның көне нұсқасы ғой. Енді бүгінгі зубный паста келген деген соны тастауға болады ғой мысалы. Солай ғой мысалы. Таспен тазаланып жүрген күнге дейін адамдар бар. Соның бәрі уақытқа бейімделмеу дегеніңізден шығып отқан дүние ғой. Енді мына осы жерде Абайдың екі ең үлкен осы екі нәрсесі туралы айтқымыз келеді. Шынымен бүгін біз өзі мод болдық ғой мен деген. Ораза ашылмыз рас. Я намазшымыз. Ол бірге бізге бір өте бір жаңағы бір мода секілді, бір кісілікке жеткен адам секілді болып айтылыр. Сондай дүние. Екінші жағдан бізде осы жерде мына бір нәрсе Абай ашалап айтып отқан секілді. Мысалы, бізде намаз оқып жүрген адам иманды адам бізде. Оразда жүрген иманды адам. Дұрыс қой, қажылыққа барып келген адам иманды адам. Бірақ Абайдың айтып отырғанындағы бұл ораза, намаз, жаңағы зекетіңіз болсын, бұлар ғибадат қой, бұл иман емес қой. Мысалы, иманды адамыңыз дегеніңіз еш уақытта сатыпбаздық қалмайды, сертке қиянат қалмайды, жаңағы аманатқа қиянат қалмайды, солай қой. Ал мына оразашыл, намазшыл адамыңыздың бәрі бүгін қысқа күнде 40 құбылып сертіне таяуы мүмкін, бірақ бұлар иманды адамдар емес қой, бұлар ғибадат қане. Сонда енді дейді, күзетшісіз, ескерусіз иман тұрмайды. Сонда мына иманның мыналар күзетшісі екен ғой мыналар. Мына күзетшісі. Иманды күзетіп тұрғанда иманға күзет керек. Енді бізде ол иман бар ба? Ол 13-ші қара сөзде айтылады. Мына демек мына 12-ші қара сөз бен сол 13 пен 12 дегеніміз бір-біріне сәуле түсіріп тұрған ұғым. Біреуінде ғибадат талдайды, екіншісі иманның табиғатын талдайды. Жалпы иманның ұғымымыз оған біз келеміз. Сонда мына жерде Абай осы несіне жауап берген секілді ары қарай жаңағы өлеңде махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, сол Алланы жаннан тәтті адамзаттың бәрін сүй бауырым деп және сүй қақ жол деп әділетті. Енді осы жерде адамды Алланы әділетті сүйу шығып отыр ғой. Осы үш сүйу болады иман, ол иманның асыл үші деп сен тақиқ біл, ойландағы үшеуін таратып бақ, басты байла жолына малың түгіл дейді ғой. Енді сосын дін досы шын ойласаң тағатты, дін дегеніміз осы дейді Абай. Сонда иманы ол ұғымы бар, осыларды бұзатын бір нәрсе бар дейді. Үш нәрсе бар: пайда, мақтан, әуесқой, оннан шошу. Осы пайда, мақтан, әуесқой жүрген жерде біз өзі ораза мен намаздың өзінің де осы жаңағы нәрсе бар ма, пайда бар ма, жаңағы мақтан бар ма, әңгіме сода. Егер осы бір нәрсе жүрген жерде жаңағы бір ғынға екі ұғым сыймайды дейді ғой Абай. Яғни бір жерде не сол ұғымның өзгені тұрақтау керек. Егер жәңегінің көлеңкесінде жазылған дүние мысалы анау намаз оқу деген анау ораза анау тақуаның бейнесінде жасау деген секілді болатын болса осы пайда мақта онда бұл жоқ деген ұғымды айтып отыр. Сонда енді бүйтеді, бас жоғары жаралған мойын төмен қарашы дене біткен реті мен істің бас ретін танымақтық иман білмес тағатты қабылдемен дейді. Сонда осы жәңегі ораза некес қажы талассыз жақсы көрсең жақсы бәрін тегіс, бірақ бастап күшті бекітпей соңғы төртті соңғы бесті қылған мені татымды бермесеңіз дейді ғой. Сонда ең біріншісі ғибадат, енді мына жерде де айтылды ғой, ораза, намаз, зекетіңіз айтылып отыр, бірақ ең бастысы дейді ана үшеуді бекітіп алмайынша бұл әшейін татымды жоқ, жеміс жоқ деп отыр ғой. Сонда біз жердегі осы жердегі өзі иманға қазір біз тоқталамыз ғой, иманның жалпы табиғатына. Осы маған ерекше таңғалдырып отқаны мына ораза, намазшыл болуымыз, сосын күзетшісіз, ескерусіз иман тұрмайды деген ұғым. Сондықтан мына біз өкінішке қарай ғибадатты, тағат ғибадатты ораза деп түсінетініміз, әгі иман деп түсінетініміз. Біз мына ораза ұстап жүрген адамды иманды адам дейтініміз, бірақ иман дегеніміз жеке оның мағынасы мүлде бөлек екендігін, оның категориясы мүлде бөлек екендігін ғибадат пен иманды әлі күнге дейін ажырата алмайтын адамдар бар. Солай ғой. Әрине. Осыған да алып қосарыңыз бар ма? Енді мына жерде Абай айтады ғой, мүмкін болсаң әуел иманды бол дейді, мүмін болсаң. Бендегі иман өзі ашады жол деп. Иман мәселесі Абайдың осы қара сөздерінде болсын, өлеңінде болсын үлкен маңызға ие. Иман деген сөздің өзі енді бұл біздің қазаққа, түркіге
İslam келгенге дейін қалай аталғанын білмеймін енді мен өз басым. Оған сол ой жүгіртпеппін. Бірақ та қазақта осы иманның қазақи иманның категориясы жаңағы жаман болады, ұят болады, обал болады деген осы сөздің айналасы топтасқан ғой. Осы обал субап жаңағы жаман болады, обал болады, ұят болады білген адам иманы бар адам жаңа. İman tarazı deydi. Endi mına kez gelgen bir jaña ideologiya, ideya, ideologiya din burunğu dinni mansuqtap ol medeniyetti, ja örköniyetti joyıp keledi qoy. Mına İslam dini kelumen baylanıstı bizge. Endi İslam dinini men joqqa çıxarmaymın. Ütüke tiyist emes biz. Bizin elmi saqtan Müslüman biz dep otırmız qoy. Дегенмен де біздің түркілік асырлар бойынша жалғасқан салт-санамызды мүлде басқа арнаға бұрып жібергені соның өте аз ғана ғана жұқанасы ғана қалғаны сол ғой жаңағы. Дегенмен де біз жаңағы обал субап деп жаңағы бағанаға айтқан үшеуін айтамыз. Осы үшеуін білген адам иманды адам, иманы бойындағы адам дейміз. Енді иман деген нәрсе жаңа ораза ұстаған адамда немесе мұсылманда немесе жаңағы осы адамдар, осы мұсылман адамдар ғана бар деп айтуға болмайды. Мен біраз мына ортодокстық бір бағыт ұстап жүрген жігіттерден мен осыны сұрадым. Мысалы, анау Жапонда имам бар ма? Бар деп ойлайсыз ба? Анау біздің қызметтес мына Иван осындай жігіт, адал жігіт, қайырымды бір сөз айтқаныңызды екі орындайды, екі етпеді орындайды дегенде жоқ олардікі күмән, оларды иман емес деп айтып айтқанын сосын мен осы жерден дауласып қалып отырдымбыз. Мысалы жаңағы жапондық арнамыз кодекс деген бір жазылмаған. Жапондар ұрлық істеуді жаңағы уақытынан бірдеңені жаңа кешіктіруді жаңа олар жасай алмайды ондай. Мүмкін ол өз арнамысы жібермейді. Немесе мысалы Toyota болсын, Honda болсын бір машинаны жасағанда жаңағы ол философия бір оның ішінде. Оларды жаңағы механизм деп қарамайды, ол бір философия ретінде қарайды. Сондықтан олардың механизмінде, олардың ұғымынша мұнда ешқандай кем кетік, салғырт салақтық жаңағы болмау керек. Жаңағы мына жерде Абай айтады ғой, салғырттың иманы бар деп болмайды деп. Яғни салғырттың иманы. Бізде салғырттық басым жағы. Абайдың өзі айтады ғой, көңілсіз құлақ, ой құлақ деп. Біз іске салғырттық, салбөксе болғандықтан да онда иманымыз кәміл емес. Жаңағы ораза дейміз ғой мысалы енді, ораза қабыл болсын, мен ораза айы. Мен оразаны да жаңағы әркім әртүрлі жағдайда ұстап жатыр ғой. Біреу арасында да мазмұн мен форманы бір деңгейде ұстаған, жаңағы Құдайға құлшылығым анық болсын деп ұстап жатыр. Кейбіреулер жаңағы орыстар айтады ғой жастар вид создавать ету деп жаңағы бір образға еніп ұстап жатқан болып жұрт неге ұстайды деп анау неге ұстап жатыр мен неге ұстамаймын деген жағдай бар. Енді біреулер жаңағы диеталық тұрғыда ашығайыншы салмақ тастайыншы деген сияқты бір енді біреулер болуы мүмкін жаңағы жұртпен бірге бірігіп бір дәмді тамақ жеп алайыншы ішіп алайыншы кешкі жақын біраз деген сияқты. Бұл жаңағы салғырттықтың иманның кемдігі деп ойлаймын. Жаңағы енді осы мынау ислам дінінің қуатты болуында мен кім екенін ұмытып қалдым. Еуропалық бір өрөдің айтқаны бар. Ислам дінін қуаттандыруға ислам анау Құран аяттарында не жазылғанын білмесе де қайқы қылыш арқылы түркілер 6 ғасыр бойы ұстап әлемге жайды деген. Былай қарасаңыз мынау түрік жаңағы Осман империясы тұсында анау Африкаға дейін жайлаған, мынау Еуропаға дейін жайлаған осы кезеңде ислам дінінің бір қанат жайған жаңағы кезеңі осы кезең болды мынау. Қазірдің өзіне қарасаңыз мынау ғылыми мақала деді ғой, ғылыми мақала әрбір адамға шаққанда Еуропа халықтарында, мемлекеттерінде 70-80'den келеді Жапонияда. Соның ішінде ең жоғарғы көрініс сол жоғарғы деңгей ұстап тұрған біздің Түркия екен. Түркия жаңағы ғылым
bilimde damıtıp kazırımda soğuz teknik aşağıdan Ресейдің өзімен бәсекелесе бастады жаңа байрақтар деген өзінің әгі ұшқышсыз басқарылатын қару арқылы Сириядағы мынау Ресейдің ең жоғарғы мынау перехват жасайтын құралдарын бұзып өтіп кетіп жаңа Сирияның орыс қаруларын жойып тастап отыр. Ливияда да солай жасап жатыр. Демек Түркия мынау түрк халықтары осы жаңа исламды ұстап сақтауда үлкен жоғары деңгейге жетіп отыр. Мынау кезінде 19-шы ғасырда, 20-шы ғасырда ислам әлеміндегі ең алға кеткен жұрт татарлар болатын. Ол талассыз жаңа Маржани, одан кейін Исмаил Гасперинский дейміз, Каспралы. Қырым татар. Бұлар Қырым татардың, бұлар біздің Абайға, Әлиханға, одан кейінгі біздің зиялыларымызға да сәуле жасады. Түрктерге де осылар жасады. Енді бізде мынау ислам әлемінің жаңағы бір үлкен тұлғасы осы біздің қазақ халқынан болсын, осы өзбектен болсын, татардан болсын бір сондай алға сүйрейтін қазіргі бір кризистен кедерден алып шығатын сондай иманы да күшті бір тұлға керек деп шығу керек деп ойлаймын. Ол күн әгі сондай бір ыңғай келіскен кезде төңкеріс жасалады дейді ғой, сондай бір англистің сөзі бар. Сол сияқты бір ыңғай келген кезде осындай бір феномен тұлға шығып келеді деп ойлаймын. Қоғам әрқашанда сондай феномен тұлғаға зәру. Ал енді қазіргі ораза намазшыл деген енді ағайындарды біз айтпай ақ қояйық, енді оразаны қатеспей ақ қояйық. Намазды жаңағы бір мазмұнның арғай жүгірмей, форма ретінде қабылдап, ата-ананы сыйламау, әке-шешеңді сыйламау, өз еліңнің, туған жеріңнің тарихына үңілмей, бір ортағасырлық фольклордың соңында кетіп қалған адамдарға енді шынайы иман кеудесінде гүлдесін деп ойлаймын енді. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, біз Хакимның 12-ші ғақилиясының да аяғына жеткен секілдіміз. Келесі талданбақ сөз 13-ші қара сөз. Бұл 12-ші мен 13-ші қара сөздің арасында өзара байланыс бар. Абай бұны екі ұғым ретінде алып талдаған секілді, басекем. Біріншісі қараған секілді, біріншісі ғибадат тұрғыда, екіншісі иман мәселесі, иман мен ғибадат мәселесі. Айрықша алып талдаған секілді, себебі Абайдың өзінде де әуелі иман бар, иманы бар адамға ғибадат бар деп. Соның бірінші ғибадатын талдап өткен секілді, сосын екінші ұғымын 13-ші қара сөзге қалдырған секілді иман мәселесі. Сондықтан иман мен ғибадат жан мен тән секілді, бірінсіз бірі тұра алмайтын дүние. Сондықтан бүгінгі біздің талдағанымыз ғибадат мәселесі болды. Ендігі 13-ші қара сөзде өте үлкен дүние, өйткені ол адамның жеке иман мәселесі. Біз сол қара сөзде жолыққанша аман сау болыңыздар деп тілек тілейміз.